Ең бірінші құбылаға қарап тұрып ниет етіледі. Бір Алланың разылығы үшін таң намазын екі ракаға түсінетін өтемекке ниет еттім. Сосын Аллаху Акбар деп екі қолдың алақанын құбылаға қаратқан күйде иық тұсына дейін апарып, сосын оң қолды сол қолдың үстіне қойып көкірек үстіне байлайсыз. Содан соң іште мына дұғаны оқисыз. Субханака Аллахумма ва бихамдик ва табарака смук ва тааля жаддук. Вала илаха гайрук. Дұғадан соң Фатиха сүресі оқылады. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка на'буду ва ияка настаин. Ихдинас сиратал мустаким. Сиратал ладзина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Осыдан кейін бір қысқа сүре оқылады. Мысалы, Ихлас сүресі. Бисмиллахи ррахмани ррахим. Кул хуаллаху ахад, Аллаху ссамад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лаху куфуван ахад. Бұдан кейін Аллаху Акбар деген кейіп рукухқа барасыз. Рукухта тұрып Субхана раббиял азим деп үш рет қайталаған соң Сами Аллаху лиман хамидах. Деп рукухта тұрып бойыңызды тіктейсіз. Тұрған кезде Раббана валакал хамда дейсіз. Осыдан кейін Аллаху Акбар деп сәждеге барасыз. Сәждеде білектерді жерге қойып, шынтақтарды қабырғаға жақын ұстайсыз. Сәждеде жатып Субхана раббиял а'ла деп үш рет қайталайсыз. Содан кейін сәждеден бас көтеріп, аз кем отырып, дәл осылай Аллаху Акбар деп екінші рет сәжде жасайсыз. Осымен бірінші рәкағат бітті. Сосын орныңыздан тұрып, осы тәртіппен намаздың екінші рәкағатын оқисыз. Екінші рәкағаттың екі сәждесінен кейін соңғы отырысқа отырасыз. Отырған кезде екі аяқты оң жаққа жіберіп, жартылай жамбастап отырасыз. Отырғанда ат-тахият дұғасы оқылады. Ат-тахияту лиллахи вас-салавату ват-тайибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Сонан соң салават айтылады. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Аллахумма барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Мұнан кейін мына дұғаны оқисыз. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Содан соң Ассаламу алейкум ва рахматуллах деп бірінші оң иыққа, сосын Ассаламу алейкум ва рахматуллах деп сол иыққа сәлем беріледі. Сәлемнен кейін Астағфируллах деп үш рет айтылады. Ең соңында Аллахумма антас салам ва минкас салам табаракта я зал джалали вал икрам
деген дұғамен бет сипап намазды тәмамдайсыз. Ескерту. Бұл екі бас намаздың оқылу үлгісі. Бес уақыт намазда да осы қимыл әрекеттер қайталанады. Айырмашылық уақыты мен рәкағат санында ғана.